Повседневные фразы на казахском. Чья очередь? Кімнің кезегі? Кімнің кезегі? Моя очередь. Менің кезегім. Менің кезегім. Кто последний? Соңғы кім? Соңғы кім? Ваша очередь. Сіздің кезегіңіз бе? Сіздің кезегіңіз бе? Мне повезло. Жолым болды. Жолым болды. Вам повезло. Жолыңыз болды. Жолыңыз болды. Мне не повезло. Жолым болмады. Жолым болмады. Счастливого пути. Жолыңыз болсын. Жолыңыз болсын.